Украина әскерін қару-жарақпен жабдықтау үшін Еврода қосымша 500 миллион евро бөлет. Жалпы Киевке соғыс басталғалы жұмсалған қолдау қаржының сомасы 2,5 миллиард евроға жетті. 500 миллион евроға Украинаға қорғаныс мақсатында қолданылатын қару-жарақ алынуы тиіс. Одақтан тыс аумақтағы қақтығыстарға ақша бөлу мәселесі біраздау тудырғанымен қаражаттың алғашқы траншын жөнелтуге Еуроодақ елдері бірауыздан қолдау білдірген еді. Еуропалық одақтың сыртқы істер министрі Жозеф Боррель дипломатия тұрғысынан титықталмауымызға жол беруге болмайды деп мүше елдерге үндеу тастады. Путин түптің түбінде демократия титықтайды дегенге сенсе керек. Демократия әлсіз және бір ақпаратты екінші жасырат деп ойлайды. Бірақ олай емес. Еуропа қауымдастығы мұндайға жол бермейді. Одаққа мүше елдер бастапқы қағидасынан бас тартпауы тиіс. Ресей экономикасына қарсы қатаң шара қолдану туралы әу баста шешім қабылдады және одан айнымайды.